Хабар 24 арнасында ауа райы болжамы. Алдағы тәуліктегі мезе құбылыстарымен мен Асем Омардан сұрамын. Бүгін ақшаны желге шашу сөзінің мағынасын түсіндіріп береміз. Сонда Қытайдың Макао ауданында тайфунның ойынхананы қалай шыңға батырған біле аласыздар. Бұл қызықты деректермен әдеттегідей хабарымыздың соңында бөлісетін боламыз. Ал қазір 8-ші қыркүйектегі еліміздегі синоптикалық жағдайға назар аударайық. Жұмада солтүстік Қазақстанда атмосфералық қысым жоғарылайды. Сол себепті өңірде күн шуақты әрі құрғақ болады. Көкшетау аспаны ашық, ауа температурасы плюс 18-20 градус аралығында. Қостанайда ептеп жел соғып, аспанды бұлттан арылтып, салқын ауа ағынын ала келеді. Мұнда плюс 21. Петропавлда 47 айы атмосфералық өзгерістерге толы, күн бұлыңғыр бар болғаны 15 градус жылы. Ел батысында ауа райы бұзыла бастайды. Өңірде солтүстік батыстан жеткен циклонның салдарынан аспанды бұлт қаптайды. Нөсер жаңбыр жауып, кей жерлерде күн күркірейді. Ауа температурасы төмендеп, климаттық межеге сәйкес келеді. Ақтөбеде жауын шашынды, сынап бағаны плюс 27 градусты көрсетеді. Оралда аздап жаңбыр жауады, күндіз 26 градус жылы. Атыраудағы температуралық көрсеткіштер осыған ұқсас, мұнда да күн жаңбырлы. Дегенмен бұл көлік қозғалысына қиындық келтірмейді. Ал Ақтауда нөсер жаңбыр жауады, 27 градус нөлден жоғары. Республика оңтүстігі антициклонның иелігінде болады. Аймақта жанға жайлы ауа райы орнығады. Қалалардағы ауа температурасына тоқталатын болсам, Қызылордада жауын шашынсыз 33 градус ыстық. Шымкентте бұдан 1 градусқа төмен. Таразда сынап бағаны плюс 31 градусқа көтеріледі. Талдықорғанда аспан шайдай ашық, күндіз 25 градус жылы. Өңір бұрынғысынша антициклонның ықпалында қалады, сол себепті мұнда күн ыстық әрі құрғақ. Жұмада мемлекет шығысында циклонның салдарынан ауа температурасы төмендеп, солтүстік батыстан ызғарлы жел соғады. Күн бұлттанып, аймаққа полярлық ауа ағыны енеді. Өскеменде күндіз жаңбыр жауады, сынап бағаны плюс 17 градусты көрсетеді. Семейде жауын шашын мөлшері 10-20 миллиметрден аспайды, яғни климаттық нормаға сәйкес келеді. Ауа температурасы 19 градус нөлден жоғары. Павлодарда да күн жаңбырлы, күндіз небәрі 16 градус жылы. Орталық Қазақстанда жауын шашын тоқтап, аспандағы бұлт сейіледі. Күннің қызуы артады. Жезқазғанда көшпелі бұлт шығады, жаңбыр жаумайды, күндіз плюс 26. Қарағандыда жауын басылғанымен сынап бағаның көрсеткіштері күз келгенін аңғартады. Шаһарда жұмада жел күшейеді, бар болғаны 18 градус жылы. Алматыда күн шуақты, солтүстіктен соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метрге дейін жетеді. Түнде ауа температурасы плюс 20 градус, ал күндіз плюс 29 градусқа дейін көтеріледі. Астанада түнде сынап бағаның көрсеткіштері плюс 9 градусқа дейін төмендесе, күндіз 21 градус нөлден жоғары. Жауын шашын түспеуі мүмкін. Атмосфералық қысым артып, 734 миллиметрге тең болады. Байқап отырғандарыңызда еліміздің бас қаласындағы табиғи процестер мезгілге сай өтіп жатыр. Биыл тамыз айында Қытайдың Макао ауданында болған тайфун жергілікті құмар ойындар индустриясына орасан шығын келтірді. Соның салдарынан туристер қатары азайып, ойынханалар жабылуға мәжбүр болды. Алайда сарапшылар жуырда бәрінің қайта қалпына келіп, табыстың артатына күмән келтірмейді. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.